Қалайсыз саламатсыздар. сол дифференциация мінекей көріп тұрсыздар, осындай бір тамақты біз оқушылардың алдына әкеліп ұсынсақ, осы бір мен Замира апай арғы шетте басқа біреулердің дауыстары бізде занятие ар жақта екі тренерде отыр, менде үш тренерде сабақ болып отырмыз. У нас нету отдельных кабинетов, у нас здесь коворкинг, это большой такой зал, и мы здесь сидим, несколько учителей. Окей, тамақты оқыту үдерісіндегі оқушыларға ұсынатын бағдарлама деп есептесек, онда осы тамақ сіздің сыныбыңызда отырған 30-25 оқушының барлығына қаншалықты жарамды деп ойлайсыздар? Барлық оқушыларға ол ұнайды ба? Осы тамақты, опять же таки, немен қарастыратын болсақ, метафорамен, оны бір сабақ жоспары дедіңіз, немесе бір тапсырма деп қарастырсаңыз да болады. Сіз сабаққа, мысалға, екі тапсырма дайындап келдіңіз. Один reading, один speaking. И осы reading және speaking тапсырмаңыз сыныбыңыздағы 25 оқушының барлығына ұнайды. Ой, прям спокойно олар оны орындап шығады деген мүмкінді деген ықтималдылық бар ма? Әрине жоқ, иә? Мысалға тамақты қарастыратын болсақ, бір балалар қойдың етін жемеуі мүмкін, біреулер айтады, оның иісі бар дейді, біреулер айтады, мен асқазаным ауырады, бұнда қуырылған тамақ жемеймін. Точно так же тапсырманы берген кезімізде біз оқушыға бір тапсырманы 15 оқушыға бере салған кезде олар оны көп жағдайда айта алмайды. Мына тапсырма мен орындай алмаймын, мынаны мен түсінбеймін, мынау неге бұндай деген сияқтанған жайттарды айта алмайды. Содан бірақ үндемей отыра беруі мүмкін. Ол не істейді ондай кезде? Бала зерге бастайды. Ондай кезде тапсырманы орындамай отырған бала не істейді? Ол басқаларға тиісе бастайды. Тапсырманы орындамаған, орындауға шамасы келмейтіндігін түсінген бала керісінше соның шамасы келмейтіндігін көрсетпес үшін өзін басқа жағынан, бұзықтық жағынан, тәртіпсіздік жағынан көрсете бастайды. Сондықтан да біз саралау деген кезде, міндетті түрде сіз сабақ жоспарын жазып отырған кезде, мына тапсырма менің сыныбымда отырған 15 оқушы үшін жарамды ма, барлығына қол жетімді ма, барлығы оны орындай алады ма, олардың қызығушылықтарына, мүмкіндігіне сай ма, сай емес пе деген сұрақты қоюымыз керек. Саралау туралы сөз қозғаған кезде көп мұғалімдер мынандай мәселені айтады. Мысалға 7B деген, бірдей жастағы балаларға бір мұғалім сабақ береді, бір әдісті қолданады, бәріне бір қарқынмен жұмыс істейді, бір сыныпта барлығы үшін бірдей материалды береді және бір мақсатпен жұмыс істейді, бір тапсырманы беріп отыра береді. Соның нәтижесінде біз мына суреттегідей балалардың күйін, халін бастаймыз. Кейде байқамауымыз мүмкін. Ал енді үлгерімі жоғары балалардан сауалнама алған кезде олар былай айтқан екен: маған сыныптастарымның мұғалім рөлінде болғаны ұнайды деген екен кейбір балалар. Яғни бұл нені білдіреді? Біз сабақ барысында оқушыларға teacher's role-ді беруіміз керек. Кейбір моменттерде кішкене қол жетімді болып тұрған кезде оқушы орындай алады деген бір пікірде болдыңыз ба? Teacher's role-ді ұйымдастырыңыз. Ол жерде сіз екі түрлі плюс аласыз. Advantages, оқушыларыңыз, басқа оқушыларыңыз, they will be more motivated about their learning because they want to take part as a teacher too. And the second is you will have an opportunity to help your more able learner to develop further. Сіз жаңа қабілет жоғары оқушыңызды одан да ары қарай дамытуына мүмкіндік бересіз, қабілетін ары қарай шыңдауға. А керісінше басқа оқушыларға ол мотивация болады. Тағы не дейді? Сыныптастарымды үйреткенді жақсы көремін деген кейбір оқушылар. So that means we have to use some kind of activities when our students, especially more able students, will teach less able students. Это тоже дифференциация бір түрі. Келесі, сыныптастарыма қарағанда мен тапсырмалы жиі орындай аламын, яғни өзі тапсырманы тез-тез жиі орындай аламын деп тұр. Значит, это more able. Мүмкін біз ол баланың потенциалын ескермей жүрген шығармыз. Сабақ барысында ол кішкене зеріктіріп алып жатырмыз ба оған? Қосымша
немесе өзінің деңгейіндегі тапсырма бермеу арқылы. То есть бұл жайында да біз ойлануымыз керек. Ал керісінше бір оқушыларды басқа оқушыларға қарағанда маған тапсырманы орындауға уақыт көбірек қажет. Көрдіңіз ба? Бұл жерде керісінше ол лесе бұл оқушы шығар. Может быть, less motivated. То есть ол сіздің берілген read the text and do true false activity in 6 minutes дедіңіз. Ол үлгере алмайды, ол 6 минутта орындауға. Әдетте постоянно ол қалып кете береді, қалып кете береді, оны көреді. Нәтижесінде не болады? Как демотивация болады. Себебі ол көреді, басқалар орындап қойды, ал ол үлгере алмайды. Сіздің тарапыңыздан оған қолдау керек. Қасына барып кішкене жай айтсаңыз да, сен бұл тапсырманы 9 минутта орындай бере аласың. Мен сені 19 минуттан кейін сұраймын десек те болады. Біз оқушыға өзінің қарқынымен, өзінің мүмкіндігімен орындауға мүмкіндік беру. Кейбір оқушылар айтады, маған жеке немесе өз деңгейімде оқушымен жұпта жұмыс істеуім ұнайды. То есть бұл оқушылар, more able мен less able оқушылар, сіздер не істейсіздер, жұптастырасыздар. А эти мне нравится. Олар олай жұмыс істеген қаламайды. More able мен less able жұмыс істегісі келмейді, өздері жеке жұмыс істегісі келеді. Сабақта мен өзімді сенімді боламын, егер де топта көмек сұрай алатын болсам мықты оқушыдан, дейді кейбір балалар. Значит, бұл балаға қандай жұмыс ұнайды? Топтағы жұмыс ұнайды. Қараңызшы, осы оқушылардың жауаптарынан, осы оқушылардың жауаптарынан оқушылардың әртүрлі екендігін көре алдық, иә? Әртүрлі жауаптар. Олардың қажеттіліктері әртүрлі екенін көре алдық. Олардың мүмкіндіктері әртүрлі екендігін көре алдық. Егер де сіз оқушыларыңыздан осындай секілді сауалнама алатын болсаңыз, сауалнама, иә, онда ол сізге оқушыларыңыздың қажеттіліктерін жақсырақ түсінуге көмектеседі. Білесіз ба? Көп жағдайда мұғалімдер оқушылардың қажеттілігін түсінбейді де, дұрыстап көре алмайды да потенциалын. Ал бізге олардың потенциалын, қажеттіліктерін, қызығушылықтарын тереңірек түсіну үшін жақсы жылдың басында жақсы сауалнама ұйымдастырсақ, возможно, біз олар туралы көбірек танитын боламыз. Оларды тереңірек танитын боламыз. Сіз оқушыңыз тереңірек таныған кезде, сіз оқушыларыңызға не істей аласыз? Оларға жақсы бағыт-бағдар бере аласыз. Оларға дұрыс инструменттер таңдай аласыз. Оқытудың дұрыс тәсілдерін, дұрыс инструменттерін таңдай аласыз. Әр дұрыс инструмент таңдау дегеніміз, қараңызшы, сіздің, мен қазір сіздердің орталарыңыз, егер сіздер кабинетте болсаңыздар, сыныптың ортасына бір әдемі туфли әкеп қойсам, 37-ші размер Гуччи. Ол бәріне сай келеді ма? Әрине, бәріне сай келмейді. Ол өзіне сай келетін оқушылар ғана қуанады. О, менің размерім екен, менің туфлим екен, нағыз маған арналған дейді. Қалғандарының көңілі түсіп кетеді. Дәл солай тапсырма оқушының деңгейіне, оның мүмкіндіктеріне, қабілетіне кішкене болса да сай келіп тұрған кезде ол оны ерекше ықыласпен орындайды. Ал ол оны өзінің ол тапсырманы орындауға неспособности, қауқарсыздығы, мүмкіндіктің шектеулі екендігін сезген кезде кейбір балалар болады, жасырады өзінің құзіретсіздігін, өзінің білімсіздігін жасырады. Өте көп ондай оқушылар. Олар керісінше ол тапсырманы орындай алмайтын сізге көрсеткісі келмейді, олар не істейді? Олар шулайды, дұрыс емес әрекеттер жасайды. Соны болдырмас үшін біз жоспарлау барысында ойлануымыз керек. А что я могу сделать? Ана бала үшін, ана бала үшін, ана бала үшін. Өйткені сіз жоспарлау барысында сол сыныбыңызды көз алдыңызға елестету керексіз. Ал енді саралаудың қандай тәсілдерін қолдансақ болады? Біз сабақта саралаудың тәсілі алдыңғы білімді анықтау дегеннің өзі саралаудың бір тәсілі. Қараңызшы, оқушылар бүгінгі таңға дейін, мысалы бүгінгі тақырыпты меңгеру үшін не біледі, немесе оларға бұрынғы 7-ші, 6-ші, 5-ші сыныптан келе жатқан нені еске түсіру керек. Осы нәрсені сіз оқушыларға есіне түсіріп, ал енді біз бүгін осыған қосып мынаны да үйренеміз дейтін болсаңыз, сіз оқушылардың алдыңғы білім активируй дейтініз, иә? Активация знаний дейді ғой, активация знаний болды. Значит, не болып тұр жерде оқушыларымыз
интернет нашар, значит, жайра кіре алмай жатыр дейді қайта. Демек біз оқушыларға көмектесіп жатырмыз. Қараңызшы, саралау дегеніміз міндетті түрде тапсырмаларды былай A, B, C деңгейінде саралап қана беру емес. Осы рамкадан шығыңыздаршы, өтініш. Сіздің оқушыға жасаған кез келген қолдауыңыз ол саралау, дифференциация болып табылады. Вот, например, сіз мына жерде алдыңғы білімін анықтап оқушылар не, оларға бүгінгі тақырыпты меңгеру үшін, например, чтобы объяснить ребенку present perfect, ол past simple-ды білу керек. Сосын ол разницасын түсіну керек. Past simple мен present perfect. Сол кезде сіз бүгін present perfect-ты бедейін деп тұрсаңыз, сіз past simple-ды еске түсіріп, past simple бойынша қайталау жұмысын жасап, тағы да бір подкрепление жасаған болсаңыз, сіз уже сұранған тәсілді қолдандыңыз. Потому что сіз оқушыларға мына бүгінгі present perfect тақырыбын меңгеруге қолдау көрсетіп тұрсыз. Қалай қолдау көрсетіп тұрсыз? Ескі білімін есіне түсіргізіп, енді осы past simple мен сравнительно салыстыра отырып, present perfect түсіндірейін деп тұрсыз. Вот. Значит, сіз қолдау көрсетпейсіз. Осылай сіздің тарапыңыздан любой қолдауыңыз оқушыларға, это считается дифференциация. Егер де мен сіздерге мысалы қазір мынау саралау дегеніміз деп мынандай целый абзац қиын бір анықтаманы берсем, ол анықтама бәріне бірдей түсінікті емес. Ал осы анықтама түсінікті болмағаннан кейін мен сіздерге мынандай анықтама берсем болады. Саралау дегеніміз оқушылардың қабілеттері, қызығушылығы, қажеттіліктері ескерілетін, бірақ базалық жалпы білім беру деңгейін төмендетпейтін оқу үдерісін ұйымдастырудың формасы. Саралау оқушылардың қабілеті, қызығушылығы, бейімділігі ескерілетін оқытуды ұйымдастыру формасы. Көрдіңіз бе? Яғни не деп отыр бұл жерде? Оқушының қабілетін ескеріңіздер дейді, қызығушылығын ескеріңіздер дейді, және нені ескеріңіздер дейді? Бейімділігін ескеріп оқытыңыз дейді. Бірақ жаңағы бірінші анықтамада айтылды, базалық деңгейде түсірмеңіз. Шыдан шет базалық деңгей. Базалық деңгей ол сіздің бүгінгі сабаққа алып алған оқу мақсаттарыңыз. Вот оқу мақсаттары, я сіздерге сабақ барысында айтқан, бүгінгі оқу мақсаты эссе жазу болатын болса, біз less able оқушыға просто мына көшіріп жазып отыршы деп айта алмаймыз. Ол үш ақ сөйлемнен тұратын эссе жазса да жазу керек. Қысқа-қысқа үш сөйлем болады. Қысқа-қысқа төрт сөйлем болады. Сөйлемдер жазу керек. Нельзя оған просто мынаны оқып отыр, мынаны көшіріп жазып отыр деп тапсырма бере салуға. Базалық деңгей бүгінгі дегеніңіз ол оқу мақсаттарыңыз сізде. Сіздің задачаңыз сол more less able болады ма, less motivated болады ма, оқу мақсатына 50% болса да, 40% болса да, 50% болса да, 60% болса да оқу мақсатына баланы тартып жеткізу. Келесі, егер де сіздің балаларыңыз бір сіз түсіндіріп жатқан дүниені present perfect түсіндіріп жатса, түсінбей жатса, сіз оны қарапайым тілмен түсіндіріңіз. Сіз оны өмірден бір мысалдармен түсіндіріңіз. Сіз оны бір түрлі ситуациямен түсіндіріңіз. Яғни сіз белгілі бір оқушыға түсініксіз болып жатқан нәрсені қарапайымдық түсіндіріп жатсаңыз, осы жерде сіз уже саралаудың тағы бір тәсілін қолдандыңыз. Қарапайым тіл, simple language деген тәсілін қолдандыңыз. Сіз оқушыға не істедіңіз, көмектестіңіз. Мен жаңа айттым, сіздің оқушыға жасап жатқан жағдайыңыз, жақсы жағдайыңыз, сіздің оқушыға сабақтың мақсатын меңгеруге, сабақтағы үдеріске қатысып отыруға, процеске де қалып қоймауға, орындай алмай отырып қалмауға жағдай жасап жатсыз ба, бірдеңе істеп жатсыз ба, сол жасап жатқан дүниеңіздің барлығы саралау болып табылады. Арайын. Шын мәнісінде саралауды сіз сыныпта өте көп қолданасыз. Просто біз кейде оны мынау менің дифференцированный методом деп қайдан анық айтпасақ та, ол сараланған тәсіл болып саналады.
қарашы, сіздің сыныбыңызда өте такая сензитив, нәзік бір қыз болған күні, которая анасынан айырылған қыз болған күні, и сізді жақын тұтады. Сіздің қасыңызға келіп, апа, деп сұрап тұрады тапсырмаларды, авторитетке қайталап бергеніңізді, қайтадан түсіндіріп бергеніңізді. Сіз бір жаңа present perfect түсіндірдіңіз. И сол қыздың қасына барыңыз, айғаным қасына, мысалы, иығынан сыйлап, айғаным, мына саған түсінікті болды ма? Деп демегеніңіз вербально, да, просто. То есть verbal емес, вербально емес, сонда бір контакты қолдау көрсетіп кеткеніңіз айғаным. Осының өзі сараланған тәсіл. Түсініңіз бе? Потому что вы знаете, что она это любит. Сіз білесіз, айғаным қасына бар, тағы да бір осылай иығынан қағып, оған сенім артып, айғаным сен оны орындай аласың, мынаған назар аудар, все, деп бір бақыт бағдар беріп кетсең, сол оны арғай орындайды, алып кетеді. Осындай жағдайда, сіздің осы қолданған титтей әрекетіңіз, это уже дифференциация. Мысалы, сырттан келіп, мен сіздің сабағыңызға келіп отырмын. Сабағыңызға 40 минут, 45 минут қатысып, сенің сабағыңда бүгін ешқандай сарналған тәсіл болмады деп айта алмаймын. Мен айтуым мүмкін, эффективный сараланған тәсілдер болмады деп, да? Но арасында сіздің кейбір оқушыларыңызға, мысалы, жандос деп осылай дауысыңызды қатты айтып сөйлегеніңіз, ал мына жерде отырған айғаным қасына бар, жай ғана айтып кеткеніңіз, осының өзі дифференциация болды. А я этого не заметила, возможно. То есть сіздің жандосқа солай сөйлегеніңізді, айғанымға басқаша әрекет жасағаныңызды. Но бірақ сіз оларды идеально білесіз, мен білмей, қандай оқушылар олар. Саралауды сыныпта дұрыс жүргізу үшін, это целая философия. Сіз сыныпта не болып жатқан терең білу керексіз. Қандай оқушыңыздың болмысы қандай? Мінез құлқы қандай? Қажеттіліктері қандай? Отбасындағы жағдайы қандай? Нені ұнатады, нені ұнатпайды? Және мысалы жоспарлау барысында көп тапсырма қажет емесе, мен сіздерге еще раз повторяю, сізде бір продуктив скилл, бір ресептив скилл бар ма, екі ақ тапсырма сізге жеткілікті. Біреу ридингқа, біреу райтингқа мысалға. Бірақ осы ридинг тапсырма менің 35 оқушым бәріне нормальный емес екенін мен білсем, түсінсем, қол жетімді емес екен. Is not achievable, да, for my all students. Сонда мен сол ридинг тапсырмаға сараланған тәсілді қолдану керекпін. Ал енді мен жаңағы writing тапсырмасын түсініп тұрсам, что бәрі орнына алады. Окей, writing-ға дифференцированный метод қолданам. Но не надо маған сабақ жоспарында 6-7 тапсырма үймелетіп, и оның жартысы орындалмай дегенде, әйтеуір саны бар сапасы жоқ нәрсе керек емес. Аз да саз. Мақсатқа бағытталған тапсырманы кіріктіресіз и дифференциациясыз кіріктіресіз сарала. Тапсырманы максимально оқушыға бағыттап қарастырасыз. Өзіңізге емес, басқаға емес. Оқу мақсатыға және оқушыға. Және тапсырманы құрастыратын кезде балаларыңыздың ерекшеліктерін ескеру керек. Конечно, сіз, это очень слабый класс. Бұл жерде өңкей там не дейді, автотехниктер мәселелерін андайлар оқиды, бұларға бұндай көрсетілген тапсырма бере алмаймын деп қарастыра алмайсыз. Нет. Потому что стандарт оқу мақсаты сізге берді ма, мына бір оқу мақсатын, все, сіз сол оқу мақсатына оқушын жеткізу керексіз. Ол сынның жерден слабый класс болса да, онда дифференциацияны по максимуму қолданасыз. Оқушыға тапсырма мен білім стандартын орындауға, көрдіңіз бе, білім стандартын орындауға меңгеруге мүмкіндік беру, саралау дейміз. Уақыт беру, қажет пе, артығымен уақыт беріңіз. Қолдау көрсету. Жағдай жасау, тапсырманы түрлендіру, оқушыларды топта жұмыс істету, мүмкін жұпта жұмыс істеткізесіз бе, және олардың барлық мүмкіндіктерін ескеруге тырысыңыз. Енді жалпы саралаудың ішкі саралау сыртқы саралау не деп мне надо.
Сұрауды мұғалім жүргізе алады. Мына бір үлкен төрт классификацияға бөліп қарастыралады. Мазмұн бойынша саралау, үдеріс бойынша саралау, нәтиже бойынша саралау, оқу ортасы бойынша саралау. Мазмұн бойынша саралау. Мазмұн бойынша саралау. Бұл мазмұнларды, идеяларды үйрету үшін мұғалімдер қолданатын әдістерден тұрады. Не оқыту және ақпарат алуға мүмкіндікті қалай беру. Мысалға сіз оқушыларға спикинг тапсырмасын беріп отырсаңыз, мазмұн бойынша саралауды жүргізгіңіз келсе, онда оқушыларға қандай да бір сол мысалы диалог құрастыру, иә, екі оқушы диалог құрастырайын деп отыр, өздерінің айтылым дағдысын дамытайын деп отыр. Осы айтылым дағдысын дамыту үшін оларға қандай қолдау керек болуы мүмкін? Сіз диалогтың мазмұнына байланысты оқушыларға кілтті сөздерді берсеңіз болады. Лесе оқушыға. Мысалы, диалог хобби ма? Екі оқушы хобби туралы әңгімелесейін деп отыр ма? Хобби деген топикке қатысты кілтті сөздерді бердіңіз лесе оқушыға. Оған ол көмек болады. Сөйлем құрастыруына, қасындағы құрбысына айтып отырған нәрсесін түсінуге дегендей. Яғни сіз қолдау көрсетіп отырсыз оқушыға тапсырманың орындауына. Үдеріс бойынша сату. Оқушылардың мазмұнды жақсырақ, толығырақ түсіну үшін орындайтын жаттығулармен қажет болады. Бұл жерде оқушы ана мәліметті қалай түсінеді, дағдысын қалай қалыптастырады. Мысалы ридинг болады, сіз оқылымға тапсырма бердіңіз, мәтінге мәтінді оқи береді бала, және труфлос тапсырмасын орындау береді. Осы мәтінді оқып труфлосты дұрыс орындау үшін оған не көмектеседі, ойланамыз, иә. Мүмкін сіз студент стратегиясын зигзаг етіп оқуға, через межстрочный интервал арқылы оқу дейсіз бе? Жоқ, көптеген сөздердің аудармасын дейсіз бе? Яғни оқушыға тапсырманы максимально орындап шығуға қандай жағдай жасайсыз, иә, сол жағдайдың барлығы не болып табады. Үдеріс бойынша мазмұнды саралауды мысалдары берілген. Мына жерде қараңыздар әріптестер, идеяларды тыңдалым және көрсетілім арқылы ұсыну, оқылып оқып отқан жаңағы материалын тыңдалым немесе көрсетілім арқылы видеоролик арқылы ұсынуға болады, иә. Достармен топтық жұмыстар немесе жұптық жұмыстар етіп беруге болады. Және және не істеуге болады? Шағын топтарда жұмыстар ұйымдастыруға болады. Осының бәрі мазмұнға жатады деген. Ал үдеріс бойынша саралауды сразу нақты мысал мысалы қараңыздаршы, кез келген дүниені кез келген мысалы саралау саралау деп айтып жатырмыз, иә. Осы саралауды мен сізге өмірлік бір мысалмен түсіндіріп берейінші. Бізде үйімізде мысалы екі балаңыз бар, үш балаңыз бар, иә, күйеуіңіз үш төртеу дегендей, вот соларға кешке тамақ дайындаудың өзінде біз не істейміз? Максимально олардың қажеттіліктерін қанағаттандыруға тырысамыз. Мысалы үлкен балаңыз айтады, мен сорпа ішпеймін, сорпа істейін деп жатсаңыз, кіші балаңыз керісінше маған болса пюре істеп бер деп отырады. Папаңыз палау істеу деуі мүмкін жолдасыңыз. Сонда әртүрлі қажеттіліктерін өшірді, біз тіпті сол бір тамақты істегеннің өзінде, егер де біз сол күні тек қана пюре мен гарнир істейтін болсақ, біз айтамыз, иә, бүгін айдың қажеттілігі қанағаттандырылды, ертең мен міндетті түрде сендердікін жасауға тырысамын, иә, қалғандарды. Сорпа дегенге сорпа, немесе жаңағы палау дегенге палау, бірақ бүгін осылай жасап көрейік. Немесе егер уақытыңыз бар, үйдегі декретте отырған келіншек болсаңыз, сіз екі тамақ істеп бересіз, палауды да істеп бересіз, пюреді да істеп бересіз. Яғни енді осы жерде біз елестетіп көрейік, олардың халі қандай болады. Пюресін дайындап берген алидің халі қандай болады? Немесе сіз егер палауды таңдап палау жасап берсеңіз, күйеуіңіздің көңіл күйі халі қандай болады, состояние дейді ғой, иә. Ал енді оның қажеттілігін орындамаған кезде қандай болады? Олардың состояниесі тура сол, оқушылардың да сол, иә. Яғни бұл жерде оқушылар
кейде бізге өздерінің тікелей қажеттіліктерін және мүмкіндіктерін айта алмауы да мүмкін. Мен мысалы айттым ғой, иә, оқушылар көп жағдайда свою несостоятельность не істейді, жасырады. Жасырады. Мен оны орындай алмаймын апай деп кейбір балалар айта алады, кейбір балалар айта алмайды. Бұл маған мүлдем қызық емес деп кейбір балалар айта алады, кейбір балалар айта алмайды. Сондықтан да сынып барысы, сабақ барысында біз белгілі бір сабақты түсіндірген кезде, жаңа материалды түсіндірген кезде өмірден алынған мысалдармен түсіндіріп жатсақ, ол кезде оқушылар маған бұл қызық емес деп айтпайды. Все будут вовлечены в учебный процесс. Сіздің оқушыларыңыздың барлығы сізді тыңдағысы келіп тұр, өйткені сіз өмірден байланысты мысал бере аласыз. Что значит өмірмен байланысты? Өмірмен байланысты дегеніміз оларға да қатысты болу деген сөз ғой. Олар өзінің причастность, өзінің қатысын, ол оған қатысы бар нәрсе екендігін сезінген кезде бала бұл маған керек емес, бұл маған қызық емес деп айту екі талай. Поэтому қандай тақырыпты түсіндірсеңіз де оқушыларыңызға, олардың ішінде бұл маған не үшін керек деген сұрақтың жауабын беруге тырысыңыз. Бірінші, балалар, біз бұл жайтты қазір білетін болсақ, біз бұл жайында ойланатын болсақ, біз бұл жайында хабардар болатын болсақ деп, сіз маңыздылығын сол тақырыптың, сол мәтіннің, мысалы сол present perfect-тің маңыздылығын, актуальностьтігін ашсаңыз, әрине оқушыларыңыздың ол нәрсені тыңдауға, оған зер салуға, внимание аударуға несі жоғарырақ болады. Қараңыз, егер сіз сыныпта топтық жұмыс ұйымдастырып жатсаңыз, топтық жұмыстың өзі считается дифференцированным методом, сараланған тәсіл. Әсіресе сіз топқа біріктіретін оқушыларды өте обдумывать етіп алсаңыз, бірінші топқа мысалға груп number one-ға мына балдар біріктіреді, мына төрт оқушы бірге жұмыс істейді бір топта. Почему ол төрт оқушы бірге жұмыс істейді? Себебі мынау мынаған көмектесе алады, анау анаған көмектесе алады. Сондай логикамен құрастырдыңыз ба топтарды? Сіз смело айта аласыз сабағыңызға кірген адамға, менде сараланған тәсіл болды, мен оқушыларға мынандай күрделі тапсырма бердім, ол күрделі тапсырманы орындай алмайды білемін, олар жеке отырса немесе өте ұзақ, иә, 25 минут орындауы мүмкін. Сондықтан олар топта отырса бұл тапсырманы тезірек орындайтынын біле отырып, мен осындай топтық жұмыс ұйымдастырдым. Бұл жерде мен екі more able, екі less able оқушыны таңдап, немесе один more able және үш less able оқушы бір топта отырды. Олар төртеуі дос, бір біріне жақсы қарым қатынасқа ие. Міне осылай сіз прям мақсатты түрде топтастыратын болсаңыз оқушыларыңыз, это уже дифференциация. Сізге мысалға ешкім дифференциация емес деп айта алмайды. То же самое жұптық жұмыс. Біз болады кейде, иә, more able оқушымен less able-ды жұптастырамыз, бірақ осы жерде мынандай бір қателік туындайды да кейде. Талантты және дарынды балаларға зерттеу жүргізіп, олардың сауалнама алған кезде олар айтқан, маған деңгейі өзімнен төмен оқушымен жұмыс істеген қызық емес, маған мен өзім сияқты баламен жұмыс істеген қызықты деп айтқан. Значит, more able оқушыға less able оқушымен жұмыс істеу қызық емес көп жағдайда. Ол оған тәптіштеп бір нәрсені үйретіп отырмайды. Ол быстро айтады, давай дәптеріңді аш та былай былай жаз дейді, иә, көп жағдайда. Он там голову морочит, особо не хочет. Значит, бізге не істеу керек. Сіз жұптық жұмыс ұйымдастырайын деп жүрсе, жұптық жұмыста мынау less able оқушының қасына less able-дан сәл жоғары оқушыны қойыңыз. Прилично жоғары дегенше, сәл жоғары дегенше, прилично жоғары. Главное, ол екеуі жақсы ұшып болатын сенімді болу керек, сіз бір бірімен ұрыспайтындай, иә, және екеуі бірлесіп отырып сіз берген тапсырманы орындай алатындай болу керек. Да.
кешіріңіздер. Сонда мен жұптық жұмыста біз солай жасаймыз. Яғни лесейбл оқушыдан шамалы жоғары оқушының оң қасына отырғызамыз, екеуі бірлесіп отырып жаңағы тапсырманы орындай алатындай болу керек. Слишком орейбл оқушыны оның қасына отырғыза болмайды. Ол онымен не қатырғысы келмейді. Это факт. Это будет неэффективная парная работа. Дальше идем. Сөздер қараңыз, любой тапсырмада бізде тіл мамандары болғандықтан олар ағылшын тіліндегі сөздерді қолданып бірдеңе орындау керек. Иә, ол спикинг тапсырмасы болады ма, райтинг тапсырмасы болады ма, ол мәтінді оқиды ма, аудирование тыңдайды ма, там есть определенные ключевые слова. Сол егерде сіз ол оқушының тапсырманы нормально орындап шыға алатынына, өзі орындап шыға алатынына сенімсіз болсаңыз, сіз оған сол кілтті сөздердің English explanation немесе вообще нашар бола болатын болса English Russian или English Kazakh explanation translation ұсынсаңыз болады. Бастысы бала тапсырманы орындап беру керек. Сондықтан сіз оған бөлек бір worksheet-қа алдыңыз, ключевые слова кілтті сөздерді жазып алдыңыз, аудармасын немесе English translation алып бердіңіз. Все нормально. Ол тапсырманы орындап шығуына ықтималдылық уже жоғарылайды. Сіз оған не істеп тұрсыз, қолдау көрсетіп тұрсыз. Осы сіздің әрекетіңіз бұл да саралаудың бір тәсілі болып табылады. Ары қарай егер де сіз сыныбыңызда мысалы more able оқушыларыңыз болатын болса, оларды көмекші ретінде helper ретінде жұмыс жасаңыз болады. То есть жаңағы тапсырманы орындау барысында қиындықтар туынды, әсіресе speaking және writing тапсырмалары ең қиыны біздің оқушылар үшін, потому что это productive skills. Сол кезде helper сізде сыныптасы алдыңыз, жаңа жұптасып диалог құрастырады ма балалар, соларға барып бағыт бағдар беруге сұрақтарын дұрыс құрастырып жатыр ма олар, сұрақтарға дұрыс жауап беріп жатыр ма, кішкене қарауға бағыт бағдар беруге жұмсасаңыз да болады. Бұл жерде сіздің осы әрекетіңіз тоже сараланған тәсіл болып табылады. Себебі сіз оқушыларға жағдай жасап дұрыс тапсырманы орындауға, ана екі жұп орындай алмай отыр ма, сізден сұрауға ұялуы мүмкін, немесе кейбір балалар қорқады, әсіресе сіз өте қатал болсаңыз. Ал хелпердан олар без проблем сұрай береді, сұрады, көмек алды, ары қарай тапсырманы орындады. Біздің басты мақсатымыз, ниетіміз оқушыға тапсырманы орындауға қолдау көрсету. Сондықтан осылай сіздің сыныпта helper саналғаныңыздың өзі сараланған тәсіл болып табылады. Бұл тоже сараланған тәсіл. Енді ғажайып қабырға деген әдіс бар, керемет әдіс, сабақтарыңызды қолдансаңыздар болады. Оны қалай іске асырамыз? Мысалы сіз сабақты уже бітіріп жатыр деп естеге сабақты аяқтап жатырсыз. Сол кезде сабақты аяқтап жатқан кезіңізде оқушыларға бүгінгі стикер таратып бересіз. Жұптастырып отырғызсаңыз болады, можно и по одному. И стикер таратып бердіңіз, бүгінгі сабақ бойынша бір бір сұрақ жаздыңдар. Өзің түсінбеген сұрағын жаз, немесе егер бәріне сен үшін түсінікті болған болса, просто бүгінгі сабақ бойынша бір сұрақ жаз. Жазды, секерді барып тақтаға барып ілді, енді оқушыларды жәмен 2-3 күнде шақырасыз. Өзіңнің емес, кез келген басқа адамның сұрағын алдыңыз. Иә, өзіңнің емес, барлық балаға нумерация беріп қойсаңыз болады. Мен мысалы білем, мен номерім 6. Мен номер 6 деген стикерді алмаймын, қалған любой стикерді аламын да кетемін. Алдым, барып орнына отырдым, сұрақты оқыдым, сұрақтың жауабын дайындаймын және жауап беремін. Енді осы әдіс негізі Wonderwall деген әдісті, неге ол сараланған мәселе болып табылады? Это два в одном. Это activity и это еще differentiation. Почему? Себебі қараңыз, біз стикерге сұрақ жазып жатқан кезімізде кейбіреулеріміз шын мәнісінде сабақ барысында өзіміз дұрыс түсінбеген нәрсемізді жазуымыз мүмкін. Дұрыс түсінбеген нәрсемізді. Ал кейбір балалар, олар шынымен
барлығын түсінді, иә, бірақ олар барлығын түсінді, бірақ өздері размышлять етіп бір қиын сұрақ құрастырып қойды. Тоже күшті. Почему? Зато ол сұрақтарға сосын жауап береді ол барлық оқушы, дұрыс па? Мен мысалға қарай бардым, басқа біреудің стикерін алдым, оған жауап береме. Осы кезде мен біреудің запросына жауап беруім мүмкін. Мысалға бір бала Prism Perfect-тің бас Simple-дан нақты ешқандай айырмашылығы бар деген сұрақ қоятын болса, және өз суын дұрыстап түсінбей тұрған болса, әлде де мен сол стикерді алдым, оқыдым, жауап бере аламын ғой, жауап беріп жатырмын. Осы жерде мен ана жерде отырған баланың ол сұрақты апай қоя алмады, жазды стикерге, мен жауап беріп жатқан кезінде ол бала жауабын алады, яғни қанағаттанады. Ол өзінің осал жағын, яғни түсінбей тұрған жағын түсініп, плюсті минус, ой, минусты плюсқа айналдыруға әрекет, мүмкіндік туып отыр ол бала үшін. Мен арқылы, менің жауабым арқылы. Мен айттым, түсінді ол, а, все, окей, жақсы, супер. Иә? То есть осылайша біз бұл әдіс арқылы кейбір оқушылардың ту күйінде жүрген сұрақтарының жауабын бере аламыз. Жауабын бере аламыз. Ары қарай. Болды, дифференциация так болды. Сөйлем басы. Сөйлем басы, sentence starters, иә? Естеріңізде ма? Сабақты жоспарлау кезінде бір шамаларыңыз бұл әдісті, бұл тәсілді сараланған тәсіл ретінде қолдандыңыздар. Бұл тәсіл өте жақсы, когда қандай тапсырма бердіңіз? Айтылымға тапсырма бердіңіз? Жазылымға тапсырма бердіңіз? Оқушы өздігінен белгілі бір нәрсені айта алмайды, құрастыра алмайтын болса, sentence starters бесек болады. Сөйлем бастамасы бар, арғай аяқтау керек. Сөйлемнің бастамасы бар, арғай оқушымыз аяқтау керек. Яғни біз оқушыға сөйлемді толық айтуға, айтылып тапсырмасын толық орындауға не жасап тұрмыз? Жағдай жасап тұрмыз. Это уже дифференциация. Потому что сіз оқушыға жаңағы тапсырмасын, айтылымдағы тапсырмасын до конца орындауына не істеп тұрсыз? Жағдай жасап тұрсыз. Пожалуйста, бұл да сараланған тәсіл болып табылады міндетті түрде. Ары қарай сатылай тапсырмалар. Мысалға, сіз жалпы негізгі тапсырма ретінде 2-3 тапсырма берсеңіз де болады. Мысалы, жеңілдеу, орта және күрделі. И оқушыларға тақтаға оған көрсетіп қойдыңыз, ұсындыңыз. Мына тапсырмаларды міне мынау мысалы қанша 14-ші жаттығу тапсырмасы орындап жүр. 14-ті орындап толық бергенде, пожалуйста, 15-ке өте беріңдер. 15 толықтап аяқтағандарын 16-ға өте беріңдер деген сияқты ма? Сатылай тапсырма беруде саралауға жатады. Қаш, әрбір оқушымыз өзінің шамасы келген жаттығуды тоқтайды. Өзінің шамасы келген жаттығу бірінші жаттығу болса болды осы жерде. Екіншіге де шамасы келген болса екінші орындап тоқтайды. Тек қана сіздер Мурей оқушыларыңыз, Gifted and Talented оқушыларыңыз, олар ғана бірді, екі, үшті орындап беруі оптимал. Яғни әр оқушы өзінің мүмкіндігіне қарап тапсырманы орындайды, орындайды және аяқтайды. Иә? Ал енді осы жерде тағы да біз бізге өте жақсы берді мына ыстық орындық деген әдіс бар, иә, ыстық орындық, ыстық орындық деп жатамыз. Ыстық орындық әдісі бұл не? Бұл әдіс кәдімгі сабақтың соңында бір оқушыны ыстық орындыққа отырғызамыз да оған сұрақтар қоямыз, ол жауап береді. Бұл әдіс адаптивити. Енді осы әдіс сараланған тәсіл болып қолданылды. Неге, қалай тәсіл береміз? Или перед
Лай қолдануы мүмкін. Біз ыстық орындыққа мысалға бір морайғы оқушыны шақырсақ болады. Ол келіп отырды. Енді сыныптағы басқа оқушыларға айтамыз, бүгінгі сабақ бойынша мынау орындықта отырған Алиге сұрақ қойыңдар. Басқа оқушылар сұрақ қоя бастайды. Почему бір жерде срабатывает? Потому что басқа оқушылар сұрақ қойған кезде әр оқушы өзінің сәлде болса түсінбей тұрған сұрағын қоюға тырысады. Өзі үшін түсініксіз болып тұрған сұрағын өзінің запросы былайша айтқан кезде соны қойды. Ыстық орындықта отырған оқушы жауап берді. Все, он теперь понял. Сіз қосатыңыз, қосып, дополнять етіп, кішкене сондай жасасаңыз болады. It's okay. Немесе сол баланың жауабы жеткілікті болатын болса, тоже okay. Ал енді кейбір оқушылар бәрін түсініп тұрса да, жазды орындықта отырған оқушыға күрделі сұрақ қойғысы келеді. Күрделі сұрақ қойды оған, ал бұл біздің оқушымыз Моррелл оқушы ғой, қабілеті жоғары оқушы. Ол оған жауап бере алады ғой, жауап бере алады. Значит, бұл жерде не болады? Бұл жерде біз бұл Моррелл оқушының потенциалын одан да ары қарай дамытамыз. Күрделі сұрақтарға жауап бергіздіру арқылы оның қабілетін одан да шыңдай түсеміз. Көрдіңіз ба? Бұл жерде осындай бір два плюс бар. Сондықтан ыстық орындық әдісін қолданғанның көзі әрі активитиге жатады, әрі сараланған тәсілге жатады. Енді жалпы бүгінгі менің айтайын деген сіздерге негізгі сараланған сұрау әдістерім осы. Қорытынды ретінде мен сіздерге мынаны айтқым келіп тұр. Саралап оқытуды жүздеген тәсілдері бар, стратегиялар бар. Алайда оны таңдау және тиімді пайдалану мұғалімнің шеберлігіне байланысты. Сіз қай балаңызға қандай тәсілді қолданған дұрыс екендігін сізден артық ешкім түсінбейді де сезбейді де. Оны бірнеше уақыттан бері сыныпта сабақ жүргізіп жүрген сіз ғана идеально білесіз. Сырттан келген мен сізге бар. Мынаны дұрыс қолданбадың, өшіп бүйтпедің бе деп еш айта алмаймын. Және әр мұғалім өзінің оқушыларын жақсы танып тұлға ретінде саралап оқытудың тәсілдерін тек өзі ғана таңдауға құзырлы. Көрдіңіз бе? Тек өзі. Яғни оқушылардың қажеттілігін қандай жолмен қанағаттандыру керектігін өзі таңдайды, өзі біледі. Осы ретте кейде мұғалімдер айтады ғой, бір қамшыны мысалы 6Б сіздер мысалы 10А, 10Б, 10В-ға қолдансам болады ма деп. Қалай ойлайсыздар? Бір қамшыны 10А, 10В, 10Г-ға қолдануға болады ма? Именно осы саралаудың тәсілдерінің әсерінен болмайды деп 100% айтуға болады. Потому что мен 10А-дағы оқушылар 10Г-дағы оқушыларға ұқсамайды. Мен 10А-дағы жоспарланған сараланған тәсілдер 10Г-да жұмыс істемейді. Они не срабатывают. Они там не эффективны. Мен 10А классы үшін таңдаған видеороликім күрделі болуы мүмкін. 10Г-дағылар оны түсінбейді ағылшынша. Оларға ондай видеоролик емес, оларға кішкентай видеоклип қолдануым керек, немесе одан да сюжет көрсете салуым керек, немесе сол видеороликтің астына субтитрларын шығару керек шығарды. Көрдіңіз ба? Өйткені әртүрлі сыныпта оқушылардың қабілеттері, мүмкіндіктері әртүрлі. Кейде болады целый класс слабый. Бір сыныпқа сондай оқушылар жинап қалады. Ол сыныпта сіз жеңіл желпі саралаудың түрлерін қолданамыз, жаңағыда барып иығынан қақ кетуді деген сияқты. Мың рет иығынан қақсаң ол бала ол тапсырманы орындай алмайды. Нақты эффективный тәсілдері көшеге саралаудың. Саралап оқыту оқушылардың білім алудағы қажеттілігін ескеру негізінде үдерісті жоспарлау арқылы, яғни сіз жоспарлайсыз процесті, олардың жоғары нәтиже мен жетістіктерге жетудің бірден бір нақты жолы. Басты мақсатымыз оқушыны оқу процесіне тарту, ол орындай алмаймын деп қалып кетпеу керек, ол орындай алмаймын деп сергіп отырмау керек.
және барлық оқушыларға қол жетімді тапсырмалар ұсыну, олардың қажеттіліктерін максимально түсіну қанағаттандыру. Егер де біз мына жерде мәніне тұр ғой экзаменатор отыремын мысалға мына жануар бар бұл барлық жануар жануарға мына экзаменатор бір ғана тапсырма беріп тұр талға шығу ана тұрған талға ертерек жүгіріп барып оған шығу керек бұл сіздердің сыныптағы ситуацияға теңейтін болсақ как будто сіз оқушыға бір тапсырма беріп отырсыз иә и мынау жануарлардың орны оқушылар мына жерде сіз көріп тұрсыз маймыл өте жылдам барады пингвин ана талға шыға алмайды пен бара алмайды дегенше бәрі балық вообще бара алмайды тюлен тоже ну там челік жүріп отыр барлығы мүмкін ит жылдам барады қарап тұрсақ әділетсіз әділетсіз неге балық ешқашан бұл талға жете алмай өзін ақымақ сезіну керек Эйнштейн осы жерде бар бала гений барлық бала гений бірақ сіз келтесіз баланы ана балық сияқты жаңағы балық сияқты анау ағашқа шыға алады шыға алмайды деп қарастыратын болсаңыз ол бала бүкіл өмірін өзін ақымақ деп сезініп өтеді дейді он будет себя чувствовать чем всем переводить вы же можете понять everybody is a genius but if you judge a fish by its ability to climb a tree it will live its whole life believing that it's stupid. So we should help our students not to believe that they are stupid, that they are not okay children, that they are bad children, that they are less able students, that they are less motivated. Well, you know, they should feel themselves as geniuses and as a unique person. Нету, нету вот этот Жамбулат, он у вас один единственный среди 8 миллиардов людей. И вы должны относиться к нему как к уникальному созданию Всевышнего. Уникальному. Нет у нас планеты по помощи ребенка. О, ухьялатам, ухьялмайдам, джазалатам, джазалмайдам, артабы джамалам, джахсамам. So, thank you for your attention. It was me with you. Супербайова Замира Бекетирова. Педагогикалық шеберлік орталығының аға менеджері. Сұрақтарыңыз бар ма? Бүгінгі сабаққа қатысты. Перед этим, чтобы не было, я просто не болею, я решила, что это мой час, когда я